Сәлеметсіздер ме? Қазақстанның қазіргі заманғы тарих пәні бойынша номер 6-шы дәріс тақырыбы Қазақстандағы қайта құру саясатының сипаты. 1985 жылғы наурызда Черненко қайтыс болғаннан кейін Орталық комитетінің бас хатшысы қызметіне Михаил Сергеевич Горбачев сайланды. 1985 жылы сәуірде Орталық комитетінің пленумында әлеуметтік экономикалық дамуды жеделдету мәселесіне сәйкес экономикалық құрылымды қайта құру бағыты жарияланды. Горбачев саясатының ұрандары жариялылық, жеделдету, қайта құру. Бұл қайта құру бағыты 1986 жылы КОКП-ның 27-ші съезінде мақұлданды. Сонымен партия елде жаңару бағытына бастауға міндет алды. Қайта құру ешқандай бағдарламасыз, ғылыми айқындамасыз жүргізілді. Бұл бағыттың қиялы, болжамдары көп болды. Қайта құру бағыты алғашқы кезден бастап сәтсіздікке ұшырай бастады. Бұған Мәскеуде Гришин, Ленинградта Романов, Қазақстанда Қонаев, Әзербайжанда Алиев сияқты басшылар кінәлі деп шешілді. Қайта құру бағыты мемлекетті сол кезде алғышартты қалыптасқан аса ірі дағдарыстан құтқара алмады. Қоғамдағы жағдай күннен күнге қиындай берді. Қайта құру бағытының қарама қайшылығы 1987 жылы қаңтар айында болып өткен КОКП-ның орталық комитетінің пленумында қайта құру және партияның кадр саясаты туралы мәселе талқыланды. Қаулының кемшіліктері: бірінші, дағдарыстың нақты себептерін көрсете алмады. Екінші, жаппай өзгерістердің символына айналып, сөз жүзінде ғана салтанат құрды. 1987 жылғы маусым пленумы басқару үсін түбірлік қайта құру мәселелеріне арналды. Пленум әзірлеген құжаттар негізінде мемлекеттік кәсіпорын туралы заң қабылданды. Бұл заңда тауар, ақша қатынастарының ролі айқындалады. Мемлекеттік кәсіпорындар дербес тауар өндірушілер ретінде қарастырылды. Шаруашылықта жүргізудің экономикалық әдістерін меңгеруге көшуге негіз жасалды. Ұзақ мерзімді жоспарлау орнына мемлекеттік тапсырыстар жүйесі енгізілді. Алайда бұл шаралар іске асырылмады. Қоғамның саяси құрылымдарын жаңартпайынша шаруашылықты жүргізудің жаңа әдістері нәтиже бермейтіндігі айқын болды. Халық шаруашылығындағы жағдай ауырлай түсті. 80-ші жылдарға қарай халық шаруашылығын жоспарлауындағы және өндіргіш күштерді орналастырудағы әміршіл әкімшіл жүйенің жіберген кемшіліктері мен қайшылықтарының нәтижесі тоқырау құбылыстарын туғызды. Республика шикізат көзі ретінде қала берді. Рухани идеологиялық өмірде отарлау жүйесінің толық ықпалында болды. Ғылым мен ағарту саясатын саласын қаржыландырудың қалдықты ұстанымы сақталды. Ұлттық мәдениет, салт-дәстүрлер, тіл өте ауыр жағдайға тірелді. Тек қана 1954-1986 жылдар аралығында қазақ тілінде білім беретін 600-ге жуық мектеп жабылды. Аса маңызды мәселелердің барлығы тек Москвада ғана шешіліп отырды. Республикалар егемендігі сөз жүзінде ғана болды. Қазақстан партия басшысы Қонаев өз жұмысында көптеген кемшіліктерге жол берді. Қонаевтың өзіне республика халықтарының арасында табынушылық пайда болды. Оның маңындағылар республикадағы күрделі әлеуметтік экономикалық, рухани экологиялық жағдайларға немқұрайды. 1986 жылғы желтоқсан оқиғасына орталықтың өктемдік әрекеттері мен демократиялық принциптер арасындағы қайшылықтар мен шовинистік және саясат тағда басқа қалыптасқан жағдайлар наразылықтың
негізгі себептер болды. Наразылықтың сылтауы 1986 жылы 16 желтоқсанда Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің 5-ші пленумы болды. Пленумда Разумовский ұсынысымен Қазақстанды көп уақыт бойы басқарған Қонаевты орнынан босатып, мемлекет басшылығына республика халқына бейтаныс Ульяновск облысы партия комитетінің бірінші хатшысы болған Колбин тағайындалды. Ел басшылығының ауыстырылуына арналған бұл пленум 18 минутқа ғана созылды. Орталықтың бұл әрекеті барып тұрған саяси қателік және қазақ халқының мүддесін мүлде елемеушілік болды. 1986 жылы 17 желтоқсанда Алматыда жастар толқуы басталды. Кейін бұл толқу республиканың басқа қалаларына тарады. Шеру бейбіт және саяси сипатта болды. Жастар шеруі құқық бұзушылық, ұлтшылдық сипаттан аулақ болды. Наразылықтың басты қозғаушы күші студенттер, жастар болды. Бюрократиялық жүйеге үйренген республика басшылары жастар пікірін тыңдағылар келмей, олардың тез таралуын талап етті. Шеруді тарқату мақсатында республика басшылары Алматы гарнизоны басқа да әскери күштер көмегімен жастар жиналған Брежнев алаңын қоршады. Демонстрацияны тоқтату мақсатында КСРО-ның кейбір өңірлерінен ішкі әскер бөлімдер әкелінді. Осыншама ірі күштер, сапер күрегі, үйретілген иттер, су шашатын машиналар, сойындар тағда басқа қарулар көмегімен демонстрацияны тоқтатты. Көптеген жастар оқу орындарынан комсомолдан шығарылды. Желтоқсан оқиғасына қатысқандарының ішінен Қайрат Рысқұлбеков, Ербол Сыпатаев, Ләззат Асанова, Сабира Мұхамеджанова сияқты жастар жазықсыз өктем биліктің құрбандары болды. Біраз уақыттан кейін сол кезде айыпталған 99 адамның 46-сы ақталды, 83 адам 1,5 жылдан аса 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылды. 52 адам партия қатарынан, 787 адам комсомол қатарынан шығарылды. 1138 адам комсомолдық сөгіс алды. Жоғары оқу орындарының 12 ректор қызметінен алынды. 271 студент оқудан шығарылды. Ішкі істер министрлігінен 1200 адам, денсаулық сақтау және көлік министрлігінен 309 адам жұмыстан шығарылды. Желтоқсан құрбаны Қайрат Рысқұлбеков 1988 жылы мамырда қайтыс болды. 1996 жылы 9-шы желтоқсанда оған халық қаһарманы атағы берілді. 1987 жылғы орталық комитеті Алматыда 86 жылы желтоқсан оқиғасын қазақ ұлтшылдығының көрінісі деп бағалады. Желтоқсан оқиғасы КСРО-ның ыдырауын тездетті. Кейіннен партия желтоқсан оқиғасында жіберілген қателіктерді мойындады. КСРО халық депутаттарының бірінші съезінде ақын қоғам қайраткері Мұхтар Шаханов желтоқсандағы орталықтың жүргізген іс-әрекетін қатты сынап, тұңғыш рет мінбеде сөз сөйледі. Бұл желтоқсан шындығын ашудағы алғашқы қадам болды. Сексенінші жылдардың аяғына қарай демократиялық процестің жандануына байланысты Қазақ КСР-де қоғамдық ұйымдар құрыла бастады. 1989 жылдың көктемінде Қазақстанда алғашқы болып Невада Семей экологиялық қозғалысы құрылды. Бұл қозғалыстың лидері ақын Олжас Сүлменов болды. Қозғалыстың мақсаты республика жеріндегі Семей және басқа полигондарды жабу, полигондар зардабын шешкен халыққа көмек көрсету. Қозғалыс төрағасы Сүлейменов пен қоғам қайраткері Шахановтың бастамасымен Балқаш және Арал проблемалар бойынша комитет құрылды. Комитеттің негізгі мақсаты Арал төңірегіндегі экологиялық апаттың зардабын шеккендерге көмек беру,
теңіздің экологиялық апатына үкімет назарын аудару болды. 1989 жылы әділет қоғамы құрылды. Қоғамның негізгі мақсаты ұжымдастыру кезіндегі ашаршылық сталиндік репрессия шындығын ашу болды. Бұдан басқа Қазақстанда азамат, ақиқат, қазақ тілі, мұсылман әйелдері лигасы сияқты қоғамдық саяси қозғалыстар құрылды. Жылы мамыр маусым айларында КСРО халық депутаттарының бірінші съезі өтті. Бұрынғы жылдардан өзгешілігі съезде саясаттағы, экономикадағы және қоғамдық өмірдің әлеуметтік рухани салаларындағы жағдайларға өткір сыни және табанды талдау жасалып, кеңес қоғамына төнген дағдарыстың себептерін іздеу әрекеттері жасалды. Съезд барлық дәрежедегі партиялық және мемлекеттік органдар қызметінің арасын ажырату мәселесіне арнайы тоқталды. Бұл съезден кейін компартияның билігі өз беделінен айырыла бастады. Горбачев бастаған партия басшыларының Лихачев, Соломенцев қызметіне сын айтылу көбейді. Партиямен қатар комсомол кәсіподақ қызметкерлері де үздіксіз сыналды. КСРО халық депутаттарының бірінші съезінде жаңа одақтық келісім шарттары жасау мәселесі көтерілді. Бірқатар одақтас республикаларда егемендік туралы декларация қабылданды. Балтық жағалауы республикалар Украина, Қырғызстан сияқты. 1990 жылы 25 қазанда Қазақстан өзінің мемлекеттік егемендігі туралы декларация жариялады. КСРО басшыларының шындықты бағалап түсінуге қабілетсіздігі, республика халықтарының ыңғайына барғысы келмеуі олардың беделін түсірді. Ресей Федерациясы да өзінің егемендігін жариялады. Ресей КСРО-ның бел омыртқасы болып есептелетіндіктен бұл кеңес жүйесіне берілген өте ірі соққы болды. Соған қарамастан КСРО-ның болашағы туралы мәселе түпкілікті шешілмей, ол ірі ел ретінде тіршілік ете берді. Бесінші тамыз күні Михаил Сергеевич Горбачев отбасымен бірге Қырымда демалып жатты. Горбачев демалысқа кеткеннен кейін ел билігін мемлекеттік төтенше жағдай комитеті өз қолына алады. Мемлекеттік төтенше жағдай комитеті басшылары вице-президент Янаев, Павлов, Язов, Пуга, Крючков, Стародубцев, Тизяков және Бакланов болды. 19-21 тамыз күндері олар Мәскеу төңірегіне әскерлері әкелді, бірақ нақты іс-әрекеттерге бармады. Мәскеу қаласында демократиялық күштердің шақыруымен 500 мың адам қатысқан саяси шеру болды. Жиналғандар алдында Елцин өз сөзін сөйлеп, мемлекеттік төтенше жағдай комитетінің іс-әрекеттерін антиконституциялық, антидемократиялық деп бағалады. Мемлекеттік төтенше жағдай комитетінің мүшелері ешқандай қарсылық көрсетпеді. 1 тамызда мемлекеттік төтенше жағдай комитетінің мүшелері Форсқа барып, Горбачевті Мәскеу қаласына әкелді. 22 тамызда олар тұтқындалды. Елдегі билік Елциннің қолына көшті. 23 тамызда Горбачев ККП-ны тарату туралы келісімге қол қойды. 1991 жылы 28 желтоқсанда Белоруссияның Белович пущасында үш славян мемлекетінің басшылары Елцин Ресейден, Кравчук Украина және Шушкевич Белоруссиядан кездесіп, Кеңестік социалистік республикалар одағы халықаралық құқық негізінде өзінің өмір сүруін тоқтатты деген мәлімдеме жариялады.
10-ші желтоқсанда тәуелсіз мемлекеттер достастығының құрылғандығын бекітілді. 1991 жылы 16-шы желтоқсанда Қазақстан Республикасы өз тәуелсіздігін жариялады. 21-ші желтоқсанда Алматы қаласында бұрынғы 11 ел басшылары бас қосып, тәуелсіз мемлекеттік достастық елдерінің ынтымағы ретінде Алматы декларациясына қол қойды. КСРО ыдырап, оның орнына жаңа одақ тәуелсіз мемлекеттер достастығы құрылды. ТМД құрылды. 1991 жылы 25-ші желтоқсанда Михаил Сергеевич Горбачев теледидардан сөз сөйледі. Ол ТМД елдері одағының құрылуы, КСРО деген елдің жойылуы деп КСРО президенті қызметінен бас тартуына әкелді. Кешкі сағат 19-дан 38 минут кеткенде Кремльдің үстіндегі КСРО-ның қызыл жалауы түсіріліп, оның орнына қызыл ақ және көк бояулы Ресей жалауы ілінді. Сөйтіп 20-шы ғасыр тарихындағы ең ірі держава КСРО деген ел тарих қойнауына